елімізде жарық пен жылуға жарымай отырған елді мекендер әлі де бар. Жылу жоқ емес, бар, бірақ үй жылынбайды. Ал жарық бір күн бар, бір күн жоқ. Оның негізгі себебі жер-жердегі электр сымдары әбден ескірген, жылу қазандықтары тозған. Жаңғырту жұмыстары жүргізіле ме? Мәселе қашан шешіледі? Осы және өзге де өзекті сауалдарға бүгін энергетика министрі Болат Ақшолақов жауап береді. Болат мырза, қош келдіңіз, түрлетіңіз. Жайғасыңыз. Я, құрметті көрермен, жедел желі эфирде бір сағат бойы біз тікелей эфирде боламыз. Көкейкесті сауалдарыңыз болса, экранда көрсетілген нөмірге хабарлассаңыздар болады, немесе ұлттық арнаның әлеуметтік желідегі парақшаларына жолдаңыздар. Алдымен экранға назар салайық. Болат Ақшолақов 1971 жылы Атырауда дүниеге келген. 1993 жылы Қазақ мемлекеттік басқару академиясын, одан кейін мұнай-газ өнеркәсіптік білім орталығын бітірген. Мамандығы экономист. Әр жылдары ұлттық компаниялар мен банктерде басшылық қызметтер атқарған. 2017 жылы Қазақстан Республикасы энергетика және минералды ресурстар вице-министрі, 2022 жылдың 11 қаңтарынан бастап энергетика министрі болып тағайындалды. Я, Болат мырза, енді ең алғашқы сұрағымды мынау атом электр станциясын салудан бастағым келіп тұр. Шыны керек, өзі атом десе, көпшілігіміздің көз алдымызға бір жойқын жарылыс елестейді. Осы электр станцияны саламыз дегенде, енді қоғамда біраз алаңдаған білесіз. Атом электр станциясы салу бойынша шешім бар, орны белгілі. Тендер қашан өтеді, оның құрылысы қашан аяқталады? Кешірақ, енді алдын ала айтатын, қазіргі уақытта атом станциясының құрылысы басталмаған. Әзірше бүгінгі қазір жұмыс бұл әлемде танымал технологияның арасында бір технологияны таңдау жұмыстары жүргізіп жатыр. Әрине бұл өте мұқият ретінде жұмыс істелінеді. Бұның себебі енді біріншіден оның қауіпсіздігін қамтамасыз ету керек. Сол себептен біздер әлем бойынша қарастырып, қазіргі уақытта осы төрт танымал дамыған технологияның арасында қандай технологияны таңдаймыз деп қарастырып жатырмыз. Және осы бұрында одан да көп технологияны қарастырғанбыз, бірақ мысалы осы қауіпсіздігін қамтамасыз ету деген мәселе ол өте осындай маңызды мәселенің бірі. Сол себептен біздер мысалы бір неше технологияларды қарастырудан алып тастадық. Бұның себебі олар референттік, басқа сөзбен айтқанда осы технологиямен ірі станция және тарихы бар станциялар салынбаған. Сол себептен біздер сол бір-екі технологияны алыпсадық. Қазіргі уақытта сол төрт технологияның арасында қарастырып отырмыз. Бұл Франция, Ресей Федерациясы мен Оңтүстік Корея мен Қытай Халық Республикасының технологиялары. Сол қазір осы зерттеу жұмыстары жүргізілуде, бірақ орналастыратын жердің белгілі бізге. Бұл үлкен деген жер, алдын аты Алматы облысында Балқаш көлдің жанында. Жалпы енді АЭС-тың құрылысына қай елдер қатысуға ниет білдіріп отыр? Жалпы осы мен айта кеттім, төрт технологияны айттым. Бұл Ресей Федерациясы, Росатом компаниясы және ЕДФ, ол Францияның компаниясы. Және Оңтүстік Корея мен Қытай Халық Республикасының технологиялары. Осы орайда атом электр станциясын салатын елдерге қауіпсіздік бойынша қандай талаптар қойылады? Сол туралы айтып өтсеңіз. Бұда осы шектелген төрт ірі дамыған технологияларға байланысты сұрақ. Неге десеңіз, ол ең бірінші сұрағымыз бұл технологияның 3++ деген технологияларға жақындау болу керек. Бұның себебі ол әлемдегі ең қауіпсіздікпен орналастыратын реакторлар. Сол себептен осы тек қана осы төрт елдің технологияны біздер таңдадық. Қазіргі уақытта осы арасында енді жан жақтан қарастырып жатырмыз әрине. Бұл тек қана технологияның байланысты емес, ол орналасатын жеріне де байланысты. Мысалы жер серкінісі болмау керек, ондай қауіпсіздік мысалы. Және литология жағынан да зерттеу жұмыстарын атқардық біздер. Сол себептен біздер жан жақтан қарап, осы үлкендігін мекенжайда осындай шешімге біздер көзіміз жетіп,
қазір уақытта енді сол технологиямен айналысып жатырмыз қазір. Жалпы енді талаптар қатаң қойылатын шығар, мысалы мен сізге бір мысал келтіре кетсем, мынау Түркияның алғашқы атом электр станциясы, Акую. Сыртқы әсерлер мен табиғи апаттарға төзімді дейді. 9 балдық жер сілкінісі, дауыл, су тасқыны, цунами, қатты жарылысқа да төзімді. Ұшақтың құлауына да ешқандай да міз бақпай жұмыс істей береді деген сияқты. Бізде де бір ерекше талаптар бола ма? Дәл осы сіздің айтқан талаптардың бәрі де осы бізге пайдалы. 3+, я болмаса 3++, көбі қазір 4-ші буын деп айтады. Енді 3+, 3+, енді сізге ол түсінікті шығар, бірақ көрермендерге түсініксіз, соны кішкене тарқатып айтып берсеңіз. Бұл дәл осы сіздің айтқан сөзіңіз, бұл мысалы тікелей ұшақтың құлағанына шыдамды болу керек. Жер сілкінісіне осы бүкіл осы мәселелер ол 3+ деген реактордың көрсеткіштері. Сол себептен енді біздер сол себептен шектеп осы тек қана 4 технологияны арасында қарастырып жатқанымыз. Сол себептен. Ал енді мамандарды даярлау мәселесі қалай шешіледі? Енді бізде бірінші рет салынайын деп жатыр, мамандар жоқ деген сөз. Бұл өте маңызды сұрақ, және біздер әрине қазіргі уақытта дайын мамандар аз. Бірақ шынымен айтқанда ядролық физика жағынан біздің мамандарымыз жеткілікті бар, бірақ станция деген өзінің ерекшелігі бар. Бұл станциялардан пайдалану үшін оған білікті мамандар керек. Және бірек ғана емес, мысалы бір станцияға 2000 адамға дейін жұмыс істейтін адам керек, білімді. Сондықтан біздер алдын ала қазіргі уақытта соған көңіл аударып, біздің әріптестеріміз бірге, білім министрлігінің әріптестеріміз бірге сол жалпы жол картасын дайындап жатырмыз. Сол мамандарды біздер біріншіден дайындау керекпіз. Бірақ бұның ерекшелігі бұл мысалы 4-5, я болмаса 6 жыл оқитын болса жоғары білім алып, бірақ ол да жеткілікті емес, оларға әлі тәжірибе жинақтау керек. Басқа сөзбен айтқанда осы алған университетте алған біліммен әлі тағы бір 5-6 жыл станцияда жұмыс істеу керек сол мамандар. Ертең ол станцияның жұмысын атқару үшін. Даярлық жұмыстары нақты қашан басталады? Олар негізі басталды. Қазір біздер мысалы біраз жоғары білім беретін мекемелермен келісім бар бізде. Енді анықпен айтқанда әрине біздің жақылау және бір тілмен бірге жақсы білім алатындар мысалы жақын жері ол әрине Ресей Федерациясында. Баяғыдан бері келе жатқан ірі университеттер бар. Және біздер мысалы соң кезде Венгриямен келіссөздер жүргізілгенде олар айтады, біздер енді оған да осындай деңгейге жеттік, керек болса Қазақстанның мамандарды дайындауға бізге мүмкіншілік бар. Олар да сондай ұсыныспен шықты. Және басқа да университеттер бар, бірақ қайтадан ол мысалы ертең қай технологияны таңдаймыз, әрине сол шамада мамандар дайындау керек. Я болмаса мысалы келтірейін, егер мысалы Францияның технологияларын біздер таңдайтын болсақ, бұны мысалы Ресей, я болмаса Венгрия дайындау деген әлі қосымша зерттеу керек. Оның себебі бұл технологиялар бөлек. Я болмаса Ресейдің федерациясының технологияларын таңдайтын болсақ, онда Францияда, я болмаса басқа елдерде дайындауда ондаған да бір сұрақ туғыздырады. Сонымен біздер енді ең алдымен сол технологияны таңдау керекпіз. Ал біздің отандық мамандарды даярлаған ша дейін, мысалы оған дейін шетелде мамандар тартасыздар ма? Әлде қалай? Енді жаңа өзіңіз айтсыз, ол қиын, орталықта жұмыс істеу керек деген сияқты, тәжірибе жинау керек. Сол аралықта қандай мамандармен жұмыс істейміз? Мысалы қазір біздер осы келесі жылдан мысалы дайындайтын болсақ, осындай мамандарды. Бұлар мысалы 5 жылдың ішінде жоғары білім беретін орталықтарды бітіруге мүмкіншілігі бар. Бұдан кейін тағы да мысалы 5 жыл жұмыс істеу керек бір станцияларда әлем бойынша. Ал егер біздер келесі жылы мысалы осы жылдың аяғына дейін технологияны таңдайтын болсақ зерттеу жұмыстарын бастаймыз. Бұл бір станцияның құрылысы 10 жыл, я болмаса 10 жылдан асып кетуі мүмкін. Сол дәл осы 10-12 жылдың ішінде сәл мамандарды дайындауға уақыт бар. Сол себептен оны осындай шешім бар, станцияны саламыз деп қазіргі уақытта осы мамандарды дайындау керек. Сол себеппен осы биыл біраз университеттермен сөйлесіп, енді келесі жылдан бастап дайындау жұмыстарын да бастауға болады. Сол 10-12 жылдың ішінде әзір болады. Болат Оралұлы, енді менде сұрақ, қазір елімізде электр қуатын өндіретін қанша станция бар, және оның қуаты тұтыну көлемімен сай ма?
Қазіргі уақытта бізде 198 энергияны шығаратын станциялардың бар. Және қуаттылығын есептейтін болсақ, бұл 20 гигаватт шамасында. Жалпы негізі жеткілікті, бірақ осы соңғы кезде тапшылық деп айтамыз. Бұл тек күн сайын емес, бұл тек қана осы, мысалы, таңда сағат 6-9-ға дейін, және кешкі сағат 6-дан 9-ға дейін ең үлкен жоғары тұтыну көлемі болады. Сол кезде жетпеуі мүмкін, бірақ ол деген 1-2 сағаттың ішінде. Соны жалпы былай қуаттылығын санағанда жеткілікті, бірақ осындай енді бізде балансты нарығы да жоқ. Сондықтан осындай тапшылық болуы мүмкін. Және әрине біздің еліміз дамып жатыр, экономикамыз дамып жатыр, сұраныс көбейіп жатыр электр қуаты мен жылуға. Сол себептен біздер енді қосымша біздің ойымыз бар, бірнеше жобалар бар. Қандай жобалар? Мысалы, біздер қазіргі уақытта 2035 жылға дейін болжам дайындағанбыз. Сол болжам бойынша біздер қосымша 17,5 гигаватт қосымша қуаттылығын қосу керекпіз 2035 жылға дейін. Әрине, бұл біраз, оны екі есе өсу деген сөз, басқа сөзбен айтқанда. Бірақ бұның себебі тек қана екі есе емес, бұл тозған станциялар да көп бізде. Олар енді өмір бақи жұмыс істей алмайды, әрине, бір күні оларды шығару керек. Оның орнына басқа нысандарды біздер құрылыспен бітіру керекпіз, және оны электр жүйеге қосу керек. Осы 17,5 гигаваттың ішінде өзінің ең көп, әрине, бізде қазіргі уақытта көмірмен істейтін станциялар 67-70%. Және біздер осы газбен жұмыс істейтін саланы дамытамыз деп ойымыз да бар, бірақ бұл өкінішке орай қазіргі уақытта газдың көлемі шектеулі. Және оны едәуір өсіру үшін бізге қосымша геология зерттеу жұмыстарын атқару керек. Оны бізде ойымызда бар келесі жылдан бастап. Және бұл басқа сөзбен айтқанда жаңа газ өндіретін кең орындарды ашу керек бізге жылдамдатып. Сол бірақ бұған да біраз уақыт керек, 10 жылдай уақыт кетеді оған іздестіру жұмыстары мен оны іске қосу үшін жаңа газ кең орындарды. Сол себептен біздер енді осы себептен атом станцияны шешім қабылдадық, және осы көмірді қалай бір дұрыс жолмен экологияға әсер етпеу үшін сонда технологияны қарастырып жатырмыз. Негізгі осы болашақтағы станцияларға да бұны пайдалануға болады негізі көмірді. Ал қандай жобаларды айта кететін болсақ, біріншіден бұл өзіңізге белгілі болар, Алматыда 3 жылыту орталықтары бар, 1-2-3. Солардың екінші станциясын көмірден газға ауыстыру және қуаттылығын көтеру. Осы үш станцияның қуаттылығын көтеру. Және Түркістан облысында 1 гигаваттық жаңа газбен жұмыс істейтін станция. Бұған аукциондарды өткіздік біздер. Және 240 мегаваттық Қызылорда облысында орналасатын газбен жұмыс істейтін станция. Бұған қосымша Шымкент қаласында 450-500 мегаваттық газбен істейтін станция қосымша, олда жұмыс жүргізіліп жатыр. Және солтүстікте ГРЭС-1, ГРЭС-2 деген сізге белгілі. Сол ГРЭС-1-нің модернизация, жаңарту жұмыстарын аяқталды. Оған қосымша 500 мегаватт, 1000 мегаваттқа дейін қосымша қуаттылығын береді. Және екінші ГРЭС-та үшінші блокпен 500 мегаватт қосымша қуаттылығын қосуымыз керек жатыр. Қазір сол жұмыс жүргізіліп жатыр. Және осы соңғы кезде біздер осы ГРЭС-2-де тағы да бір 500 мегаватт қосымша станцияны қондырамыз деп сондай ойымыз бар. Осы жақын арада осындай шешімді біздер бәріміздің көзімізге жетті. Қажеттілігі бәрімізге анық. Сондықтан біздер осындай қазіргі уақытта жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Енді Болат мырза, сіздің айтып отырғаның барлығы алдағы уақыттың жоспары, иә? Атом электр станциясының да құрылысы алдағы уақытта басталады. Дәл қазіргі уақытта тапшылық болса, мәселені қалай шешеміз? Мен осы біріншіден сізге айтатыным, мен осы сіздің сұрағыңызға жауап бергенде айттым, біздің мысалы қуаттылығымыз 20 гигаватт шамасында бар болатын болса, бірақ мысалы біздер әрі тұтынушы, мысалы негізгі жағдайда қуаттылығын санаулы сағатымен алу керек. Бірақ өкінішке орай бізде осы таңда да кешкі сағат 6-9 деп айттым, сол кезде тұтыну деген едәуір өсіп жатыр. Бұл басқа сөзбен айтқанда олар жоспар бойынша алмайды, бірақ
керек кезде алады. Сол себептен біздер қазіргі уақытта қосымша жаңа принциптерді енгізіп атырмыз. Осы келесі жылдың шілде айынан бастап қосамыз, іске қосылады деп ойымызда. Бұл біріншіден бірыңғай, алмаса жалғыз сатып алушы принципі. Бұл бүкіл біздің еліміздегі шығаратын электр қуатын бір қолға жинап, оны бұдан кейін әрі тұтынушыларға тарату. Бұл қосымша бізге көмек береді. Біздер енді бүкіл шығарылатын электр қуатының біздер контролға бақылауға аламыз. Екіншіден бұл бізде теңгерімі нарық деп айтамыз, ол басқа сөзбен балансируючий рынок, енді осы тілмен айтқанда, бұл дәл осы. Мысалы, егер бір тұтынушы мен осы күні бойы осындай-осындай қуаттылығын алам деп айтса, бұдан кейін оны бұзып, жоспарын бұзып, таңда кеште көбірек алатын болса, бұны айыппұл салу болады. Басқа сөзбен тәртіпке тарту тұтынушыларды. Айтылған, бекітілген көлемін алып, артық алмай, соның бәрін ретке келтіріп, нарықты бақылау алу. Кешіріңіз, осы ретте мынадай сұрақ қойсам деп отырмын. Жалпы мына энергияның тұтыну көлемі күндізгі, түнгі уақыт әртүрлі болуы мүмкін деп отырсыз ғой. Жалпы осы ретте мына энергияның дифференциалды тарифін енгізу, иә? Күндізгі, түнгі деп бұл соны енгізсек бола ма? Бұл қаншалықты дұрыс? Сіздің ойыңызша? Негізі жалпы осы айтқан сөзім, осы баланспен жұмыс істейтін нарықтың принциптерінің бірі дәл осы күндіз және түнде бекітілетін тарифтер. Түнде бұл сәл төмендеу болу керек. Басқа сөзбен айтқанда, бұл кейбір тұтынушылар, мысалы, түнімен де жұмыс істеуге болады. Кейбір өндірістер де бар ондай. Бұл басқа сөзбен айтқанда, ертең таңда кешке тапшылыққа жол бермейді деген сөз. Біздер осы баланспен жұмыс істейтін нарықтың принциптерінің бірі бұл осы 24 сағаттың ішінде 24 тарифті енгізуге болады. Бірақ біздер енді әрине бұған жету үшін біраз дамуымыз керекпіз, бірақ 2 я болмаса 4 тарифті енгізуге болады. Айырмашылығы болады. Тұтынушыларды қызықтыруға, түнде жұмыс істеуге, мысалы, кейбір мекемелер, кәсіпорындар. Әрине бұл сол жоспарымыз, осындай дифференциалдық тарифтерді енгізу. Жақсы, Болат Мырза, енді сізге энергетик маманы Skype арқылы сұрақ қойғысы келеді екен. Редакторлар қоссаңыздар. Саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз сізді. Кеш жарық, құрметті көрермендер, құрметті Болат Оралыч. Энергетика саласында жылдан жылға апаттардың саны өсіп жатыр, өзіңіз білесіз. Енді осының себептерінің біреуі әрине ол инфрақұрылымның тозуы. Бірақ тағы бір өзекті мәселелердің біреуі ол мамандардың жетіспеушілігі, әсіресе осы өңірлердегі энергетика ұйымдарында. Және осы біздің қазір саладағы өте бір үлкен мәселе осы мамандардың кетуі, басқа елдерге көшуі. Осы жайлы қазір министрлік бір жұмыс атқарып жатыр ма, қандай осы мәселені шешу үшін министрлік қандай жұмыс жасап, іс-шаралар жасап жатыр? Рахмет сауалыңызға. Апат көп, маман аз. Өте орынды сұрақ. Өкінішке орай біздің энергия шығаратын нысандардың көбі тозуы өте жоғары. Деңгейі қазіргі уақытта 58-60%-ға дейін жетті. Орташа деңгейі, ал кейбір өңірлерде, мысалы, одан да 80%-ден асқаны бар. Бұл деген біріншіден тозуы бар, екіншіден маман деген өте дұрыс сұрақ. Өкінішке орай осы салада қазіргі уақытта мамандарды ұстау деген ол да біраз жұмыс. Бұның себебі енді басқа салалармен салыстырғанда, яғни мысалы мұнай-газ саламен салыстырғанда, олардың айлықтары енді сәйкес келмейді. Сондықтан біздер осы әсіресе биыл біраз станциялардың сұранысы бойынша тарифтерін көтергенбіз. Біріншіден бұл отынның бағасының көтеруіне байланысты, және екіншісі бұл станциялардың жұмыс істейтін азаматтардың айлықтарын көтеру. Сол себептен біздер енді қарастырып жатырмыз әрине бұл мамандарды қалай сақтау үшін. Менің ойымша әлі терең-терең жұмыстар алда.
бірақ қалай болса да біздер енді осы жұмысты оның осы жұмыстың маңыздылығын түсірмей күнделік жұмыста бүкіл мамандармен, бүкіл осы нарықта станциялармен, мамандармен ақылдасып сол жұмысты жүргізіп жатырмыз қазіргі уақытта. Жақсы, рахмет. Бізде шағын жарнама. Құрметті көрермен, тағы да айта кетейін, біздің студиямыздың қонағы бүгін энергетика министрі Болат Ақшолақов. Көкейкесті сауалдарыңызды жолдаңыздар. Құрметті көрермен, эфирімізді жалғастырамыз. Бізге көрерменнен қоңырау келіп түсіпті, қабылдасақ. Сіз эфирдесіз? Мен айтып па? Иә, қайырлы кеш, сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіздер ме? Сұрағыңызды қойыңыз. Менде мындай сұрағым бар. Кешіріңіз, сұрағыңызды қаттырақ қойсаңыз. Қалай дедіңіз? Сұрағыңызды қаттырақ қойсаңыз. Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданы Ақжар ауылынан Қайрат Набиев. Бізде соңғы екі жылда жәнегі Шығыс Қазақстан облысы бойынша шаруашылықтардың өздерінің есебінен сметалық құжаттар жасалып алыс шалғайда жатқан елді жәнегі мекендердің ішінде жақын жәнегі шаруа қожалықтарының тұтастықтары сондай жерлерде жәнегі свет электр энергиясы тартылуы үшін жобалар жүріп жатыр. Сол жобаларға сай біз соңғы өткен жылды осы жылымызда жақсы бір жобамызды өз есебімізден жасап едік жәнегі 3-4 қожалықтың. Соның экспедициясы өтіп проект дайын. Осы мәселелер бойынша тағы да қаржыландыру мәселесі шешіле ме болашақта? Өйткені бұл өте ауыл шаруашылығына қажетті жәнегі адам тағып сот тұрғысынан жәнегі электрландыру, мал шаруашылығын суару тағы да басқа да жәнегі ауыл шаруашылық техникаларын қосуға қажетті электр энергиясын қосу бізге өте аса қажетті ауыл шаруашылықпен айналысқан аудан. Рахмет сауалыңызға. Иә, сразу рахмет. Біріншіден айта кетейін, сіз электр жүйесі туралы айтып жатырсыз қазір, енді электрін тартып сіздер жабдықтау үшін. Бұл жалпы бюджет арқылы қаржыландырады, бірақ жергілікті әкімдік арнайы арызбен ұсыныспен шығу керек. Әрине біздер енді салалық министрлік болған кезінен бұл бүкіл қажеттілігін біздер зерттеп қараймыз. Қажеттілігі бар болса, оған біздің сарап ретінде өзім жағымдан келісімді береміз. Және осындай келісім бар болатын болса, жергілікті әкімдік арқылы осындай бағдарлама қосылады. Және біздер трансферттік ретінде осы жергілікті әкімдіктерге қаражатын бөлеміз республикалық бюджеттен. Және осы жұмыстар істелінеді. Осы заңды түрде осылай қазіргі уақытта. Рахмет. Сізге Маңғыстау облысының тұрғыны Нұрқамал Аязбаев деген азамат сұрақ жолдапты. Былай дейді. МАЭК мекемесінің басшыларының айтуынша, Маңғыстау атом электрокомбинаты қондырғыларының жалпы жабдықтарының 80% ескіріп тозған. Мәселені тариф шешумен, тарифтің бағасын өсірумен шешіп отыр. Бірінші қыркүйекте биыл тағы да бағаны көтерді. Сұрақ, бұл мәселе қашан шешіледі және тағы да баға өсе ме депті? Рахмет, енді айта кетейін, бүгін ғана біздер осы сәл біраз әңгіме болды осы туралы, МАЭК туралы және өкілдерімен де кездестік бүгін. Олар жеке қабылдауға қатысты келді маған бүгін. МАЭК-тің жұмысшылардың тобынан адамдар. Мен осы айта кеттім, ортаншы деңгейімі айтатын болсақ, 60% құрайды. Өкінішке орай қазір тоздығы. Ал кейбір станциялар, мысалы осы МАЭК-ті айтып отырсыздар, 80%-мен тозып жатыр. Әрине бұл белгілі, бұған тек қана тарифтер арқылы емес, бұған осы қазіргі уақытта тарифті инвестицияға айырмастыру деген бағдарламаны біздер қазір дайындап жатырмыз. Ол кезінде де болды осындай бағдарлама, бірақ олды жаңа келесі жылдан бастап бұйырса сол жұмыспен де біздер айналысамыз. Бұл не деген мәселе? Бұл біріншіден нарықтың қуат нарығының шеңберінде біздер 1 мегаватқа мысалы қазір 590 мың теңге айына төленеді. Біздердің ұсынысымыз қазір 885 миллионға дейін көтеріп
1 мегаваттың бағасын. Сол арқылы жаңарту жұмыстарын атқару. Бұл не деген мәселе? Бұл мысалы 590 мың қазіргі уақытта 885 мыңға дейін көтеретін болсақ, бұл қосымша қаражат береді бізге. Бұл, бірақ ол тек қана осы маяктың тұтынушылары емес, бұл бүкіл қазақстан бойынша таратылатын ақша. Басқа сөзбен айтқанда, бұл тариф деген бүкіл тұтынушыларға бір теңге емес мысалы, ол 10 тиынға өсу мүмкін. Негізі бұл өте жоғары деңге емес. Сол, бірақ бұл бізге осындай мүмкіншілік береді, ақсан қаражатын жинақтап, және осы жаңарту жұмыстарын атқару үшін. Мысалы, осы маяк станцияны жұмыстар. Бұл бағдарламаны біздер биыл қазір қарастырамыз, енді жоспарымыз келесі жылдан бастап енгізу. Сол кезден бастап біздер осындай, әсіресе бірінші кезеңмен осындай станциялардың жұмыстарын атқарып, жаңартып, тоздығын төмендетуге атсалысамыз. Қазіргі уақытта осы біздер шілде айында біраз станцияларға тарифтерін көтердік. Бұның себебін айттым мен сіздерге, бұл отынның бағасына байланысты және жұмысшылардың аяқтарын көтеру үшін. Және осы қазірде басқа станцияларда ұсыныстарымыз шығып жатыр. Бірақ маяктың мәселесі қарастырылды шілде айында. Бірақ енді көтермеген басқа станциялар да бар. Олар да осында ұсыныспен шығып жатыр. Көмірдің бағасы, газдың бағасы өсіп жатыр. Айлықты айттым мен. Сол себептен біздер енді қараймыз, оған қажеттілігі бар болса, әрине сол тарифтерді сәл көтереміз деп ойымыз бар. Болат Мырза, енді мынау Ақтөбелік тұрғынның шағымына зер салсақ, мынау Ақтөбе қаласында бір ауданның тұтас халқы кәдімгідей жарыққа жармай отыр. Күнде жарық өшеді екен. Тыңдасақ, редакторлар қоссаңыздар. Өте көйіп кетті, айына 20 рет сөйтесе мен қателеспеген болар едім. Содан халыққа көптеген өшеріп келді, соңғы екі жетінің ішінде электрический оборудование сол жанды, сол жаңа преобразователь жанды, солдың көршілердің жаңа қалай дейін жанғандары бар, телевизор жанғандары бар. Иә, бұл елді Ақтөбеде осы ауданда жарық күнде өшеді екен, сондықтан да тұрғындардың тұрмыстық техникалары жанып кеткен. Бұл бірнеше жылға созылған проблема, әкімдік білет, шағымданған, бірақ нәтиже жоқ деп біздің арнаға шағымданған болатын бұл кісілер. Бұл мәселе қашан шешіледі? Бұл мәселені жергілікті әкімдікпен бірге жұмыс істеп шешу керек негізі. Бұл осы әкімдігінің қаражаттан есебінен жиялмаса, орталық бюджетінің ұсыныспен шығатын болса, ондай жұмыстарды жасатуға болады. Бірақ мен қазіргі уақытта көрдім, енді өзіме жазып аламын. Біздерде бақылау комитет бар, осындай жағдаймен айналысатын. Бұрға ұсыныс беріп, осындай жергілікті өкілдерімізді жіберіп, тексеріп, және қайта байланысты, байланыс ретінде нәтижесін біз жеткізеріміз. Жақсы, кезек видео сұрақта назар салсаңыз, Болат Мырза. Иә, қайырлы кеш, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіздер ме, менің есім Сағена және мен Қызылорда облысы Жаңаорған кентінен хабарласып тұрмын. Біздің үй есігі алдынан трансформатор соғылып жатыр және біз әкімдікке барып арыз тастасақ 2 метр қашықтық болса болды деп бізді қайтарып жіберіп жатыр. Бірақ тура сол жерден газ құбыры өтіп тұр және оның астынан су құбыры да өткізілген. Оның бәрін қалай есепке алмай отырғанын біз түсінбедік және жалпы заң бойынша электр желісі мен газ құбыры үй аралығындағы қашықтық қанша метр болуы тиіс? Ол 2 метр дегенді кім шығарған және оны қайтадан қарастыруға болмайды ма? Рахмет сұрағыңызға. Иә, оның талаптары қандай жалпы? Оған бекітілген тәртіп бар, ережелер бар. Сол ережелер арқылы алдымен бұл электр жүйенің қуаттылығын зерттеп анықтау керек. 220 киловольттық линия болса, әрине оның 200 метр жеткілікті емес. Бұны оған оны да қосымша бақылау комитеті арқылы мен анықтайын. Осы сұрақ қойған қарындасымыздың сөзінен естіген жоқ мұқаттылығын. Алдын ала оның сол жағынан қарастыру керек. Әрине ережелер бар. Бекілген осы біздің бақылау комитетінің жұмысының құзыретіне кіреді. Қосымша біздер зерттеп нәтижелерін айтарымыз. Келесі кезек Skype-та. Назар салсаңыз экранға.
Я, қайырлы кеш, сіз эфирдесіз. Тыңдап тұрмыз. Саламатсыздар. Я, дауысыңызды шығарсаңыз, немесе микрофонға жақындасаңыз. Кеш жарық. Менің сұрағым экспо туралы. 2017 жылы экспо өтті. Сонда 28 қазақстандық инновация таңдалды. Содан кейін 5 жыл өтті, бірақ үкіметті энергетика министрлігі жаңағы инновацияларды қабылдаған жоқ. Ал қазір енді әлемде өзгерістер болып жатыр. Және Париж келісімі бойынша біздің міндеттеріміз бар. Осыған байланысты энергетика министрлігі энергетика саласын инновацияны қалай дамытады? Инновацияны қашан біз қабылдаймыз? Рахмет сауалыңызға. Қазіргі уақытта бізде ғылым арасында арнайы тобы бар. Біздер басқа сөзімізде комиссиямыз бар. Істейтін бұл техника және ғылым жағынан қарастыратын. Бүкіл жаңа инновациялар және ұсыныстарды қараймыз біздер. Ал біріншіден қазіргі ең маңызды мәселесінің бірі, мен алдын ала айттым, біздер газбен қазіргі уақытта шектеулі болып тұрмыз. Сондықтан біздер қалай көмірді осы болашақта пайдалану болатынды біраз ғылымдармен ақылдасудамыз қазір. Бұл біріншіден қалай экологияға әсер етпеу үшін, және екіншіден бұның ішіндегі күкірті бар. Бұны азайту үшін, мысалы, екібастұзының көмірінің өзінде 45-47% күкірті бар. Бұның ертең көмірді жаққан кезде бұның шыққан күкірттің бәрін орналастыру керек. Ол да біраз жұмыс. Соның бәрін төмендету. Мысалы, қосымша жұмыс істеп, бұның ең басында осы көмірдегі 47%-ден мысалы 3-5%-ға дейін түсіру көлемін. Ішінде көлемін күкірттің. Бұл да біраз көмек үлес қосады. Және осы жаңартылатын энергетика туралы айтатын болсақ, баламалы энергетика деп айтамыз. Бұны да дамыту жолындамыз қазіргі уақытта. Мысалы, осы қазіргі уақытта 142 нысан бар. Осындай жаңартылатын баламалы энергетикамен өндіретін. Бұның, бірақ қазіргі жоспар бойынша 2030 жылға дейін 15% болу керек бүкіл баланста. Қазіргі уақытта бұл сәл 4% шамасында, басқа сөзбен 2,3 гигаватт қуаттылығы бар. Сондықтан сол жыл сайын ол технология дамытылады. Біздер және осы жаңа технологияны сұраныс көбейіп жатыр. Біздер жыл сайын аукциондарда өткізіп жатырмыз. Және осы сұранысты күшейтіп, бұл жаңа технология болу керек, жаңа инновациямен өтетін керек. Сол жұмыстармен біздер айналып жатырмыз. Және ең маңызды айттым, бұл көмір. Және мысалы газды айтатын болсақ, газды бұл пайдалы жолымен пайдалану керек. Болсам басқа оны өртке салмай. Бұның қалай етіштінде кепілдігін және тұрақтылығын қамтамасыз ететін сонда технологияларды біздер көздеріп жатырмыз. Болат Мырза, енді айтып жатырмыз, оны электр энергиясының сымдары ескірген деп, дәл сол сияқты елде жалпы жылу жүйелері де тозған, құбырлар шіріп жатыр. Осы мәселені шешу үшін жалпы жаңғырту жұмыстарын жүргізу үшін инвестордар тастар ма, жоқ әлде тарифті көтересіздер ма? Мәселені қалай шешеміз? Біріншіден, әрі жаңа станция, бұл жаңа станцияның енді әрине бұған құйылатын инвестициялар бар, оны қайтару керек. Әрі жаңа зат осы өмірде, енді бұның бағасы ескімен салыстырғанда сәл жоғары болу керек. Сол себептен біздер қазіргі уақытта, мысалы, Көкшетау қаласында, осы соңғы тапсырма бойынша, Семей қаласында жаңа жылыту орталықтарының жұмыстарын қалай қондырамыз деп, онымен айналысып жатырмыз қазір. Осы жылдың аяғына дейін, мысалы, Көкшетау қаласында 240 мегаватт болашақта келешекте жұмыс істейтін станцияның жұмысы өткізіліп жатыр. Осы аукцион, яғни осы тендер, осы көмір мемлекеттік станциялар тендер арқылы шешіледі.
Осы жылдың аяғына дейін біздер жоспарлап отырмыз. Бұдан кейін бұл құрылыспен 2 жылдың ішінде бітеді. Және қосымша жылыту береді. Дәл сондай жағдай Семей қаласында. Және оған да қосымша қазір басқа да өңірлерде біздер оның қажеттілігін зерттеп жатырмыз. Және сол жаңа станцияны саламыз деп ойымыз бар. Бірақ бұл тек қана жылыту орталық салу деген мәселе емес, бұны жылуды тұтынушыларға жеткізу. Бұл қазіргі уақытта бұл арнайы құбыр жүйе бұны жеткізу үшін. Бұны да біздер қарастырып жатырмыз. Бұл мысалы жергілікті әкімдіктің есебінен я болмаса орталық бюджеттің бөлінетін ақша болуы мүмкін. Әрі жобаға оның ерекшелігі бар арнайы. Әрі станцияның өзінің, әрі өңірдің өзінің жағдайын қарап осында шешім қабылдауға болады. Бірақ шынымен ол электр жүйені айттық, ал жылу жүйелесін құбырларында тозығы да өкінішке орай өте жоғары. Бұны да ауыстыру керек. Ал бұдан бұрын болған мысалы инновация деп сұрақ қойылды ғой. Қазіргі уақытта соңғы дамыған технологиялар бар. Мысалы бұны электр, бұны жылу мысалы тек қана құбырмен емес, бұны мысалы әрі ғимараттың қасына орналастыратын нысандарда жасауға болады мысалы. Я болмаса модульдық ретінде жасауға болады. Сол бүкіл соларды біз асырамыз. Бұның себебі ертең бұл бір теріс әсер етпеу үшін, ол тарифтерге теріс әсер болмау үшін осында жұмыстармен айналысып жатырмыз. Бірақ инновацияның тағы да бір жағы бар. Бұл тұрақтылығын қамтамасыз ету керек біріншіден. Ал жаңадан шыққан инновациялар мысалы ешқандай пайдаланбаған тарихта жаңадан идеялар болса, бұл эксперименттік ретте пайдалануға болмайды негізі. Бұның өте қауіп. Сондықтан біздер өте мұқият қарап отырмыз бұл сұраққа. Жақсы, құрметті көрермен, энергетика министріне өзекті сауалдарыңыз болса жолдаңыздар. Дәл қазір бізде шағын жарнама. Иә, атыраулық тұрғындардың мынадай сұрағы бар. Қызылқоға ауданы Сағыз ауылына қарасты Кенбай елді мекенінен біз 40 жылдан бері жөндеу көрмеген трансформаторымыз бар. Сол жарығымыз өшіп қала береді дейді. Екінші сұрағы, ауылымызға газ келіп тұр, бірақ үйімізге кіргізе алмай отырмыз. Жергілікті билікке хабарладық, шағымызды айттық дейді. Сөйтті, трансформатордың мәселесі бұл осы Ақтөбе қаланың тұрғынының қойған мәселесіне ұқсас. Ұқсас, иә. Иә, бұның жергілікті әкімдіктің арқылы шешілетін мәселе. Егер мысалы берілген ұсыныс болса, бір жауап жоқ болған кезде әрі тұрғын мысалы министрге де жазуға болады, мысалы ұсыныспен, арызбен шығуға болады. Бірақ мен осы әсіресе Кенбайдың мәселесін айтып отырсам, трансформатордың мәселесін мен осыдан кейін ертең жұмыста болғанда қосымша өзіме жазып алдым. Ертең анықтауға болады. Бірақ егер жауап қайтадан жауап жоқ болатын болса, министрлікке де жазуға болады мысалы. Бұның себебі біздер оны білу керек. Бірақ бұл жұмыс деген жергілікті бюджеттің арқылы шешілетін мәселе. Ал енді газ ауылға келуін келіп тұр, бірақ жалпы негізі Атырау облысы ең көп қосылған, енді ең дамыған сол газдың қосылуымен. Бұның себебі көп кен орындары сол Атырау облысында орналасқан. Бірақ әрине осындай бір алыс орналасқан осындай ауылдар болады. Бірақ өзіңіз айтып отырсыздар, құбыр жетіп жатыр ауылға. Бұның әр үйге қосылатын мәселені бұл Қазақ газ компаниясының аймақтың мәселесі, бұған да жеткізейін керек болса. Бірақ заң бойынша газ келгесін бұл әр үйге дейін жеткізіп, бұл жергілікті әкімдіктің құзыретіне жатады. Ал үйге кіргізетін мәселені қосылатын бұның құнын әрі тұтынушы өзі төлеу керек. Жағдай жоқ болса, оған да бір сұраныс ұсыныс ретінде жергілікті әкімдікке де жолуға болады. Мүмкіншілік бар болса, олар оны қаржыландырады. Болат мырза, енді өзіңіз байқап отырсыз, иә, сұрақтардың барлығы аймақтардан түсіп жатыр, арыз шағымдарын айтып жатыр, жергілікті әкімдіктер бізді тыңдамайды дейді. Осындай жағдайда жер-жердегі халық қайда, кімге хабарласуға болады? Сол туралы ақпарат беріп кетсеңіз халыққа. Мысалы біздер әрі өңірге өзіміз барып халықпен кездесуді өткіземіз. Бұл осындай кездесу жұмыс барысында осындай сұрақтарды қойып, біздер оны міндетті түрде жазып аламыз өзімізге және жұмысқа аламыз. Я болмаса тікелей хабарлауға болады. Е-өтініш деген бізде жүйе бар. Сол арқылы түсіруге болады. Я болмаса жазба ретінде, хат ретінде жіберуге болады біздің назарымызға.
министр назарыңызға. Жалпы арышағым көп түсе ма сіздерге? Түсет, ондай араздар біз біраз түсет. Енді біздер, және біздер... Көп неге байланысты түсет? Еуетін шарқылы түсет, қалпен кезескен кезде олар да өзері айтады. Мәселелері, негізгі мәселелері қандай? Сол қазіргі осындай, газды қосу, жылу жоқ, жарық жоқ. жарық жоқ, бір трансформатордың өшіп қалғаны бар. Электр жүйесінің сапалы төмен, біресе болады, біресе болмайды деген біраз сұрақтар бар енді. Сондықтан біздер оған жұмыс қалуға дайынбыз, және бізде айына бір-екі рет жеке қабылдау өткіземіз біздер. Осы бүгін ғана осындай қабылдау болды, осы майдың кісілерімен бізге кездескенбіз біздер бүгін. Сіз осы көтерген мәселені бау. Осындай бұл тек қана біздің мекем ғимаратымызға келмей, онлайн ретінде де қатысуға болады. Бұған ақпарат біздер береміз. Біздің веб-сайт арқылы да білуге болады. Ақпаратыңызға рахмет. Жанар Жағарбай мәселесін айтсақ, оның бағасының өсуі, құбылуы тікелей кез келген мәселеге әсер етеді ғой, азық-түліктен бастап басқа тауарларға дейін. Осы орайда жанар жағармайдың бағасы өсуі мүмкін ба? Болжам қандай қазір? Шынымен айтқанда осы жылдың бастап, шынымен айтқанда былтырдан бастап, мысалы, я болмаса биыл бұйрықпен бекітілген баға бар. 92-ші бензин бағасын 182-187 теңге. Қазіргі уақытта бұл өңірге байланысты. 187 теңге деген бұл өте алыс орналасқан мекенжай кімдер ауылдарға жеткізу үшін қосымша бір біздер 5 теңге қосқанбыз. Бірақ мысалы дизельдің отын айтатын болсақ, бұның бағасы 230 яғни 260 теңге, бірақ осы биыл жазда жаздың аяғында біздер қосымша бұйрық қол қойылды. Бұның себебі бұл шектеулі, мысалы бір азамат үшін 100 литр, я болмаса бір үлкен ірі көлік тасымалдайтын көліктерге 300 литр күніне. Ескі бағамен беріледі, ал ары жақта енді қосымша тағы бір алатын болса кісілер, бұған 450 теңгеге дейін 1 литрдің бағасы. Қазіргі уақытта осы бекітілген бұйрық келесі жылдың қаңтардың 9-ына дейін күште. Және одан кейін біздер былай жалпы көтереміз деп ойымызда болмаған осы бағаны. Бұны сақтауға біздер тырысамыз. Яғни көтерілмейді. Көтерілмейді. Бірақ осы бүгінгі бағдарламаны пайдалана отырып, мен тағы қосымша бір ақпаратпен бөлісуім керек. Ой пікірімен. Қазіргі уақытта біздің кейбір кең орындардың 70% ішкі нарыққа жеткізіледі мұнайдың өзі. Бұның себебі ескі кең орындар өндірісі төмендеп бара жатыр. Сол себептен біздер жыл сайын соны көбейтіп жатырмыз. Сол мұнайды мұнай өндеу зауыттарға жеткізу үшін және осы жаңа жағармай шығару үшін. 70% деген бұл экспортқа тек қана 30-40% қалады. Егер осы қазіргі уақытта енді баға жақсы деп айтып отырмыз, енді 101 баррель 100 доллардың шамасында, бірақ бұл ұзағымен бола ма болмай ма ондай болжам жоқ ешкімде. Өзіңізге мәлім, осы өткен 5-6 жылдың өткен жылдарда еске алатын болсақ, баға 30 долларға дейін де түскен. Бұл неге мен оны айтып отырғаным, егер біздер қалай болса да төмен бағаларды өмір бойы ұстайтын болсақ, бұл қосымша кірістер болмайды мұнайшыларға. Қосымша кірістер жоқ болса, геология зерттеу және жаңа кен орнын іздеу жұмыстарға қаражат жоқ деген сөз. Ал келесі бұл кен орындар бір күні таусылады, және бұны біздер басқа мұнайды ізде бастаймыз. Сол себебі біздер бұны қазір көтермейміз, бірақ біздер бұны мұқият ретінде пайдаланып, артығын алмай, және сыртқа заңсыз ретте алып кетпеу үшін, сондай жол бермеу үшін, сондай жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Назарда ұстайсыздар. Әрине. Енді мына жанар жағармайға байланысты Түркістан облысының тұрғыны өзінің сауалын жолдапты. Жанар жағармайдың бағасы белгіленген шектік бағадан көтеріліп сатылатын болса, қайда шағымдануға болады? Мұндай жағдайда жанармай бекеттеріне қандай шара қолданылады? Депті Мәди Темірбек есімді көрерменіміз. Рахмет сауалыңызға. Осы тамыз айынан бастап
Өзіңіз білесіз, дизель отынмен біраз қиыншылық болды, жетіспеу. Сол кезде біздер осы бағаны шектегенде, біздер осы 100 литр деп, 300 литр деп айтып отырмын, бұйрық бойынша. Қосымша біздер әр облыста және біздің орталығымызда әр жанар жағмай станциядарда арнайы телефон арқылы хабарласуға болады, мысалы, горячая линия дейміз. Сол жүйе арқылы сондай хабарларды жеткізуге болады. Бұл күнде келетін бізге осындай келет. Бұны біздер сол күні қарастырамыз, анықтаймыз, зерттейміз және оған не себеп болғанын анықтаймыз. Және оған келешекте жол беру үшін сол себебінен біздер қарастырып жатырмыз. Осы жүйе арқылы, енді мен білген жоқпын осы сұрақ болатынын, бірақ біздің сайт арқылы телефон нөмірі я болмаса поштаның адрестарын белгілі. Оған қарастырып, осында сіздерде жағдай бар болатын болса, хабарласуға шақырамын сізді. Жедел жауап беріледі. Жедел жауап береміз біздер. Бір 24 сағат істейтін жүйе. Түсінікті. Қазақстанда өзіңіз білесіз, үш ірі мұнай өңдейтін зауыт бар. Ал төртіншісі қашан салынады? Бұның айтылып жүргеніне біраз уақыт болып қалды. Соңғы кезде осындай жетіспеу дейміз, жетіспеушілік және тапшылық деп кейбіреулер айтады, осы жаңа-жаңағыдайдың. Авиа отында біраз мәселе болды. Және битумен сұрақтары туғыздырып жатыр. Бәрін оны ескере отырып, біздер қазіргі уақытта жаңа зауыт емес, осы Шымкент және Павлодар зауыттарын бұлардың кеңейту жұмыстарын жасап жатырмыз. Қазмұнайгаз ұлттық компаниямен бірлесіп. Бұның себебі, егер біздер жаңадан бір жаңа ірі зауыт салатын болсақ, бұның бағасы өте жоғары болуы мүмкін. Ал егер Шымкент қалада орналасқан мұнай өңдеу зауытын, я болмаса Павлодар қалада орналасқан еске алатын болсақ, жеткілікті жерде бар. Кезінде олар қазіргі қуаттылығы 6 миллион тонн болатын болса, ал кезінде салынған кезінде бұның жоспары негізгі 12 миллион болатын осы екі зауытты. Басқа сөзімен айтқанда, оған жеткілікті жері бар. Және пайдаланатын бүкіл инфрақұрылымдары бар. Және жаңа 2-3 миллион қосатын болсақ, бұл бағасын салыстырғанда жаңа зауытпен бұл төмен болады. Бұның себебі ертең жаңа жаңармайдың бағасын өспеу үшін осындай ойымыз бар. Осы себептен біздер қазір сол жұмысты атқарып жатырмыз. Енді бұл шешім, нақты шешім қабылданғанда инвестициялардың көлемін біздер анықталғанда бұл жұмысты 2-3 жылдың ішінде бітіруге болады және қосымша жаңа жаңармайдың көлемін көбейтуге болады. Авиа отының, дизель отының, жаңа-жаңа бензиннің 92-95 көбейтіп, жеткілікті нарыққа жеткізуге болады. Бірақ қазіргі де біздер жеткілікті болып тұр, бірақ осы өзіңіз білесіз, осы дизель отын айтып отырмыз, бензин отын, біздер көршілес елдердің бағасын салыстырсақ, бұл екі есе көп бізден гөрі. Мысалы, осы дизель отының біздер 230 теңге дейміз, осы 260 теңге. Ал көршілес елдерде мысалы оңтүстік және солтүстік көршілес елдердің бағасы біздің ақшамен салыстырғанда 450 теңге. Болат мырза, енді осы ретте жаңа мұнай деп жатырмыз ғой, көрерменнен келген мынадай бір сұрақ бар. Қызылорда облысында, Ақтөбе, Атырауда, Ақтауда мұнай шығады дейді де, бірақ барлық зат қымбат. Қаншалықты енді дұрыс өңдей алып жатырмыз, кәдеге асыру мәселесін сұрап отыр ғой, қаншасы оның экспортталады, осы ретте айтып өтіңізші. Мұнайдың шығындары ма? Қазіргі уақытта біздер осы 80 миллионнан астам өндірісіміз бар жыл сайын шығаратын. Ал ішкі сұраныс 18 миллион тоннаға құрайды. Басқа сөзбен айтқанда, шығарылып жатқан мұнайдың көбі негізі шетелге шығарылады. Бірақ мен алдында айттым, 70% ішкі нарыққа жетеді. Бұның үш ірі кен орны бар. Теңіз, Қарашығанақ пен Қашанды білесіздер. Бұлар ішкі нарыққа мұнай жеткізбейді. Енді басқа кен орындарын алатын болсақ, әрине бұлардың да уақыты келіп жатыр. Және бұған қосымша геология зерттеу жұмыстарын біздер атқару керекпіз. Жаңа кен орындардың қажеттілігі анық бәрімізге. Осы соңғы 10 жылдарда жасалатын жұмыс, бірақ өкінішке орай ешқандай инвестициялар көп болған жоқ. Ал қазіргі уақытта
мәжіліспен бірлесіп, осы мәжілісте қазір қаралған заң өзгерістері бар. Бұл жаңартылған модельдік контракт деген ұсыныс. Бұл басқа сөйлеп айтқанда, бұл біраз жеңілдік береді салық жағынан. Және жаңа қосымша инвестицияларды тарту үшін жасалатқан жұмыс. Ал бұл жұмыстың бәрін келесі жылы біздер бастаймыз. Ол бұл, мысалы, заң ретінде бекітілетін болса, келесі жылы нақты жұмыстарды бастайтын болсақ, алдағы 10 жылдың ішінде біраз жаңа кен орындарды шығу болады. Және қазіргі уақытта біздер бассейн дейміз, ол мұнай орналасатын формация бар, енді геология сөздер. Бізде Қазақстан бойынша 15 осындай жер бар. Бірақ біздер қазіргі уақытта тек ана осы сондай 5 жерден мұнайды өндіріп жатырмыз. Ал 10 потенциалдық кен орындардың орналасқан жерлерді біздер зерттеген жоқпыз. Бұған әрине біраз инвестиция керек. Осы жаңартылған модельдік контракт осындай жұмыстарға жол береді деп сенеміз. Келесі жылдан бастап енді Болат Мырза, мұнай экспорты тасымалдап жатырмыз ғой жалпы. Мына соңғы жарты жылда КТК үш рет жұмысын тоқтатты. Ресей тарапының сылтауы сан алуан болды. Осы ретте сіз нақты себебін айта аласыз ба? Және осы жағдайдан кейін біздің тарап қандай да бір қадам жасады ма? Біріншіден Каспий құбыры жұмыс істеп жатқанына 20 жылдан астам уақыт өтті. Әр заттың өзінің тозуы бар, әрине. Бұның ремонт жасайтын жұмыстары да кезінде өткізілген, бірақ қалай болса да бұл теңізде, тұзды суда жұмыс істейді. Біраз тозуы бар. Сол себептен бұл болған жағдай, бұл техникалық жағдайдың бірі. Айта кетейін, неге екен, ол егер көп айтады, осындай саяси мүмкіншілігі бар. Мүмкін содан ба, біздің ойымызша, мысалы, біздің салық министрі қой, техника жағынан қазіргі уақытта осы бұл әсіресе КТК, енді Каспий құбыры жұмыс тоқталмаған бұл, мысалы. Енді қазіргі осы соңғы ретте қазір бізде жылжымалы айлақ құрылысы деп айтамыз, жалпасы ВПУ деп айтылады. Қазіргі уақытта екі сол ВПУ-ның жаңарту жұмыстары жүргізіп жатыр, осы айдың аяғына дейін бітеді. Бұрын біздер болжам бергенбіз, осы 20-шы қазан айының 20-сына дейін бітіреді деп. Бірақ қосымша жұмыстар анықталды, бұл осы қазан айының аяғына дейін бітеді. Бірақ қалай болса да, бұл қазіргі жалғыз жұмыс істеп жатқан ВПУ-ның қуаттылығы өте жеткілікті. Біздің экспорт тоқталмаған. Біз сол құбыр арқылы қазіргі күні бекітілген мұнайды экспорттап жатырмыз. Ал әрине тағы қосымша енді диверсификациялау жұмыстары көзделді әрине. Біздер қазіргі уақытта мысалы Каспий арқылы мұнай тасымалдайтын кемемен апаратын мүмкіншілікті қарастырып жатырмыз. Ақтау порты арқылы және қасында орналасқан Құрық деген порт бар. Және бізде қосымша Қытайға апаратын құбырымыз бар. Бұның қазіргі уақытта бос қуаттылығын көлемі 9 миллион тоннаға дейін жетеді. Оны да пайдалануға болады. Оған біздер Атыраудан Кеңкияк ол Ақтөбеде орналасқан құбыр Атыраудан шығады да Кеңкияққа дейін жететін реверс режимінде жұмыс істейді. Қазір бұны кеңейту керек 6 миллион 12 миллионға дейін. Ол да жұмыс жүргізіп жатыр қазір. Басқа сөзбен айтқанда біздер енді бүкіл мүмкіншілікті қарастырып жатырмыз. Бірақ осы Каспий құбыры тұрақты жұмыс істейді деп біздер сенеміз және оған бүкіл күшімізді жігерімізді салып жатырмыз. Бұның себебі осы Каспий құбырының қуаттылығы қазіргі бізде пайдаланатын қуаттылығы 54-55 миллион тонна. Бір күнде оны бұрып басқа жерге орналастыру өте қиын жұмыс. Бұның бір күннің ішінде біздер істей алмаймыз. Бұның қалай болса да бірігіп, соның тұрақтылығын қамтамасыз ету ол ең бірінші мәселе осы экспортта. Жақсы, Болат Мырза, студиямызға келіп сұрақтарға жауап бергеніңізге көп-көп рахмет. Біраз тақырыптар қозғалды, көрермендердің сұрақтарына жауап берілді. Көп-көп рахмет сізге. Осымен біздің эфиріміз тәмам. Аман болыңыздар.